Ассалаумағалейкумдер. Toyota Alphard автокөлігі. Көлемі 3 литрлі, 6 цилиндрлі. Бұларды диагностикаға дұрыс түспейді. Диагностика түсірген кезде дұрыс ошибкалары айтылмайды, пропуск зажигания көрсетілмейді. Қазір біз мотор тестер программасымен тексерген болатынбыз. Бізде бірінші мен төртінші цилиндрдің компрессиясы дұрыс жасамай тұр, және де бірінші цилиндр холостой ходта дұрыс жасамай тұр деген показания ЭКГ мен көрсетіп тұр. Оны қалай тексердің дегенде, біздер компьютерден тікелей компьютері коленвал датчиктен сигналды тіке алып, өстіп мотор тестермен қараған болатынбыз. Қазір бірінші мен төртінші цилиндрдің проблемасын қарайтын болам. Бір өкінішке орай ту шетінде төрт, мына ортасында төртті қарап, компрессиясын температуралы клапанын қарайтын болам. Бірінші мен төртінші цилиндр дедім ғой. 330 градуста бізде компрессия мына екі распредвал бір-біріне келу керек. 330 градуста қосылған кезде бізде мына кулачогы клапанды баспай тұр, ал мына выпускной кулачокты басып тұр, көрдіңіз ғой. Соның кесірінен бізде зажигание раннин кесірінен бір ауруын таптық, зажигание ранний екен. Екінші ауруы бізде компрессия 10-4 көрсетіп тұр, төртінші цилиндрдікі. Ал бірінші цилиндрдікі одан да төмен болуы мүмкін. Сондықтан компрессиясын қарау керек, және де зажиганиясын қарау керек. Мына Alphard автокөлігі. Осылай мен Alphard көлігінің диагностикасы өткен болатын. Проблема бізде бірінші мен төртінші цилиндрде компрессия төмендігін анықтаған болатынбыз. Баршаңызға рахмет, сәттілік тілеймін жігіттер.